Ей! Е, не болды? Е, жаңалықтарда отқан. Ей, не болып отыр? Е, мама. Ана жер қаш, қаш, қаш. Ал қасқыр арнасына Ей, қош келдіңіздер. мынау Біздің өтірік емес па? 30 ауылына құрдым келейін деп жатыр. 30 ауылға айтарым, сақтық және Ай, қауіпсіз жерге бей. барыңыздар. Бұл өте қауіпті. Е, тоқташы. Басым айналып отыр, мынау рас па, өтірік па, білмеймін, қазір суға бара тұрмын. Ұйқымнан қазір. Ух, ебать, ыстық қой мынау, денем күйіп кетті ғой. Ауыстыра салыңызшы, жүре бересіздер ма? Ебать, ей, сен не істеп жүрсің? Қара құрдым келеді деп қуанып жүрсің ба? Жоқ, жоқ, болатын сол. Түрің қорыққан алсам. Е, короче, мен қазір творческий сатып алатын шығармын. Мына бізге қорғану керек қой. Сен де тең ғой. Сатып алайын, қазір сұрап көремін. Админ. Админ, қазір жазып алайын мынаған, админ. Короче, бізге админ ана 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 керек. Админ, бері жер, алло. Админ. Ана билеп жүргінші. Мен жоқ қой. Кетіп қалдым қалаға. Бар, кірді. Иә, достар, короче, біз творческий алдық, яғни біз админнан творческий алдық, короче, қара дауыл, короче, кешке қарай түнге жақын келеді дейді. Жаңалықтардан қарасақ, именно біздің ауылға келеді, бірінші болып біздің ауылға келеді дейді, короче. Сосын мынау бізде мэр черный қара не болатынын біліп, короче, анау қалаға қарай қашып кеткен ғой. Мынау қала, мынау осы ғой, мынау мэрдің үйі. Бірақ мэрдің үйі түнде, бүгін мэрдің үйі кетеді, короче. Ал мына жерде бізде жительдердің қалада үйлері жоқ, осы жерде тұрады енді, өкінішке орай. Енді біз оларға сап беретін боламыз, олар қорғауымыз керек біз оларды. Сондықтан біз, короче, бір жерге сап бере салатын боламыз. Алихан уже бастап кетті. Мына жерде, короче, жительдерді қорғау үшін, біз егер қар құрдымнан безопасность болу үшін осы жерден бастап жатыр. Міне, ойбай, қазір мынау қалдым. Так, қазір мына жер бұзылып жөнделіп жатыр. Кешке дейін үлгеру керек бізге, тез тез үлгеру керек. Міне, Алихан, Алихан, қара маған, Алихан, қара, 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 ей, маған қарасай, маған қарасай. Ай, бір орында, бір орында тұр. Е, Алихан краш да. Вот, короче, біз, достар, осы біткен соң, короче, біз жалғастыратын боламыз. Қараңыздар, достар, мен, короче, біз Алихан екеуміз осылай болдық. Яғни қазір қара құрдым, уже дала түн болып кетті. Короче, жительдердің бәрін осы жерге әкеліп қойдық, яғни олар баратын жері жоқ. Телевизор, компьютер, яғни компьютер, Алиханның өзінің компьютерін әкеліп, ей. Ой, ой, қара құрдым басып кетті. Сыртты қара, жерге қара, жерге қара. Жерге қара. Қазір, ойбай, ебай, достар, ебать, мына, ебать, достар, қара құрдым бәрін, ауылдың бүкіл жұтып жатыр. Е, ебать, ау, ебедікі, ей, жатыр. Сен тексеріп кетті ғой. Ана. Ебать, достар, жұтып жатыр. Достар, осы жерден видеоны аяқтаймын ба, білмеймін, әйтеуір мына қара құрдым ебать екен. Короче, мен камерам бос тастады, камерам бос тастады деген, ой, то есть камерам келген құртып жіберді. Қараңыздар, достар, ебать, мына жерде қара құрдым ебать жатыр. Түнімен салдар, азан, азан болып жатыр уже. Достар, қараңыздар, еба, ауылдың бүкіл жұтты ғой анау, ауылдың бүкіл жұтты ғой. Қарасаңыздар, ебать, қарасаңдаршы, ебать, ебать, достар, қара құрдым осыны айтасыз ғой, ебать, достар, осы. Сен не шашпаған, ауылымыздың бәрі тұр. Сол ғой, ана біреудің алған ма или білмеймін, қазір көріп жіберейін. Короче, біреудің үйі, ана жақта жеделдің үйі шығып жатыр, ана быт шығып жатыр. Короче, басы ғана быт шықты. Мә, осы ауыл. Енді не істейсіңдер, жителдер? Менің үйім кетіп қалды ғой. Енді аман қалсаңдар, аман қалдыңдар ғой, главный. Үй маңызды емес сендерге. Сөздің расында шындығы да бар. Енді не істейсіңдер? Баратын шығармыз, бері алып беретін шығар үй. Е, оған сенбеңдер, ол алдап жүреді ғой постоянно. Достар, осы жерден видеоны аяқтайтын шығармын. Яғни менде камера ана мынау қуып кетті. Ал Әлихан, давайласып кет. Давай.